Всем достар, мен қазір кішкентай торт істеймін. Маған керек 2 печенье. Енді былай жабып исеміз. Енді есемін. Всем достар, мен қазір мына печеньені естім. И сосын мынауды сыртын алып, и сосын мен саламын. Мынау орехты тастаттым. Енді мен какаомен құямын дәмешке, и сосын былғаймын. Былғау ақырындап. Всем достар, мен қазір мынау лещенканы құямын да былғаймын. Лещенканы құйдық, енді біз целлофанға құямыз да, сосын ораймыз. Ораймыз. Енді біз жаптық мынауды. Енді біз мынаған саламыз. Не ол? Ол рулет. Енді біз мынауға саламыз да, сосын күтеміз, желание айтамыз, сосын әше күткенше біз оны аламыз да, әше келгенше, и сосын біз әше келгенше жейміз. Всем, а? И сосын біз Всем. Всем пока.